Қайырлы күн достар, осы видеода Илон Масктың алдағы қызықты жобасы жоспары туралы сөздерін талдап, разбор жасаймыз. Ағылшын сөз байланысын үйрену мақсатында. Джо Роган интервью алып, одан Джо Роган ол американдық актер, жүргізуші. When you said you won't have to talk to each other anymore. Сен бұдан былай бір-бірімен сөйлесудің қажеті болмай қалады деген кезде деп аударады. When you said деген, сен айтқан кезде деген, you won't have to talk деген, сөйлесудің қажеті жоқ деген, talk to each other anymore деген, бұдан былай бір-бірімен сөйлесу деп аударылады. I've joked around about that a million times in this podcast, that one day in the future there's going to come a time where you can read each other's minds. Мен осы подкастта бір күні болашақта бір-біріміздің ойымызды оқи алатын уақыт келетіні туралы миллион рет қалжыңдаған болатынмын деген. I've joked around деген, мен қалжыңдаған болатынмын деген. In the future it's going to come деген, алдағы уақытта келеді деген. When you can read each other's minds деген, бір-біріміздің ойымызды оқи алатын кезде деген. Well, you'll be able to interface with each other in some sort of a non-verbal, non-physical way, where you will transfer data back and forth to each other without having to actually use your mouth. Мұнда сен бір-біріңмен вербальды, физикалық емес түрде жолмен ақпаратты ауызбен айтпай, біреуге или өзіңе жіберіп қарым-қатынас жасай аласың деген. You would be able to interface деген, сен қарым-қатынас жасай аласың деген. Non-physical way деген, физикалық емес жолда. Transfer data back and forth to each other деген, ақпаратты бір-біріңе беру, жеткізу деген. Without having actually use your mouth деген, өз аузыңды қолданбастан деп аударылады. And make noises. No make noises деген, ешқандай дыбыс шу шығармай. Exactly. So Yeah, exactly so деген. Yeah, дәл солай деген. Exactly деген. Дәл. let's say you've got some complex idea that you're trying to convey to somebody else. And how do you do that? Well, your brain spends a lot of effort compressing a complex concept into words. Мысалы айталық, сен біреуге бір күрделі идеяны жеткізгің келеді, және мұны қалай істейсің? Сенің миың сол күрделі нәрсені сөзбен қысқартуға көп күш жұмсайды. You've got some complex idea деген, сенде бір күрделі идея бар деген. Try to convey to somebody деген, біреуге жеткізуге тырысу деген. Convey деген жеткізу. How do you do that деген, сен оны қалай істейсің деген. Your brain spends a lot of effort. Сенің миың көп күш жұмсайды деген. Effort деген күш. Compressing complex concepts деген, күрделі концепцияны қысқартуға, сығымдауға деген. There's a lot of loss, information loss that occurs when compressing a complex concept into words. Және күрделі идеяны сөзбен қысу кезінде пайда болатын көптеген сөздер қалып қойып ақпарат жоғалып кетіп жатады. There are a lot of loss деген, көп ақпараттың жоғалуы деген. Occurs when compressing деген, сығымдау, қысқарту кезіндегі орын алатын деген. And then you say those words are then interpreted, then they're decompressed by the person who is listening, and they will at best get a very incomplete understanding of what you're trying to convey. Сен бұл ойдан шыққан сөздер айтқан кезде, оларды тыңдап отырған адамның ойында тағы да сығымдалып, қысылып, сен жеткізгің келетін нәрсені толық түсінбейді. Those words that interpreted деген, түсіндіргелі жатқан сөздерің деген. And they will get very incomplete understanding деген. Олар дұрыс түсінбейді деген. What you're trying to convey деген, сен айтқың келіп жатқан сөздерді. It's very difficult to convey a complex concept with precision. Күрделі ұғымды дәл жеткізу өте қиын. Difficult to convey деген, жеткізу қиын. Concept with precision деген, дәлдікпен жеткізу. Және концепцияны, идеяны дәлдікпен жеткізу деген. Because you've got compression, decompression, you may not even have heard all the words correctly, and so communication is difficult. Өйткені сенде қысу, декомпрессия бар. Сен тіпті сөздерді дұрыс естімей де қалған болуы мүмкін. Сондықтан ауызша байланыс қиын. Because you've got compression деген, өйткені сенде компрессия бар, қысылу бар. You may not have heard all the words деген, сен бүкіл сөзді дұрыс естімей де қалған болуы мүмкін.
So communication is difficult деген. Сондықтан ауызша байланыс ол қиын. Yeah, what we have here is a failure to communicate. It's cool, and Luke. Yes, and there's Және мұнда бізде болып тұрған нәрсе сөйлесіп түсінудің сәтсіздігі. What we have here is деген мұнда бізде болып тұрған нәрсе failure to communicate, сөйлесудің сәтсіздігі, түсінудің сәтсіздігі. Cool and Luke деген фильмнің аты, қателеспесем, хладнокровный люк. great movie. Yeah, great movie. Иә, күшті кино. And there's an interpretation factor too. Like you can choose to interpret certain series of words in different ways. Түсіну факторы да бар. Мысалы, сен сөздердің белгілі бір қатарын басқа жолдармен түсінуің мүмкінсің. You choose to interpret деген сен түсіну жолын таңдайсың деген, түсіну таңдайсың деген. Words in different ways, сөздерді әртүрлі жолмен. And they're dependent upon tone, dependent upon Yes. social cues, even facial expressions, sarcasm. There's a lot of variables. Және олар тонға байланысты, әлеуметтік белгілерге, тіпті мимикаға, сарказмға байланысты көптеген түрі бар ма? They depend upon tone деген, тонға байланысты деген, depend upon social cues деген, әлеуметтік белгілерге деген, cues деген белгілерге, even facial expressions деген, даже выражение лица деген, facial expressions деген, бет әлпеті деген. There is a lot of variables. Әртүрлілері бар. Sarcasm is difficult. Sarcasm is difficult. Sarcasm қиын деген. Yes. Yeah. And so one of the things that I've said is like that there could be potentially a universal language that's created through computers that particularly young kids would pick up very quickly. Like my kids do TikTok. Және менің ойымша компьютер арқылы жасалатын бәріне ортақ тіл болуы мүмкін. Мысалы, әсіресе менің TikTok және жаз түсіретін балаларым сияқты кішкентай балалар өте тез қабылдап алатындай. Potential universal language деген, возможный мировой язык, общий язык деген, мүмкін ортақ тіл деген, created through computers деген, компьютер арқылы жасалған. So, particularly young kids would pick up very quickly деген, әсіресе жас кішкентай балалар тез қағып алатын, өте тез қағып алатын деген. Kids деген балалар, pick up деген, қағып алу деген, like my kids do TikTok. Менің кішкентай балдарым, TikTok түсіретін балдарым секілді деген. And all this jazz, and I don't know what they're doing. They just know how to do it, and they know how to do it really quickly. Білмеймін, сол балалардың не істеп жатқанын, олар әйтеуір соны қалай жасау керектігін біледі, және қалай тез жасау керектігін біледі. I don't know what they are doing деген, білмеймін олар не істеп жатқанын, they just know how to do it. Олар тек қалай істеу керек екенін біледі деген. And how to do it really quickly, қалай тез жасау керектігін біледі. Like they learn really quickly, and they show me how to edit things. And it's if you taught a child from first grade on how to use some new universal language, I mean, essentially like a Rosetta Stone. Мысалы, олар тез үйреніп алып, маған қалай редакция жасау керектігін көрсетеді. Егер сен балаға бірінші сыныптан бастап Rosetta Stone сияқты жаңа ортақ тілді қалай қолдануды үйретсең. Learn really quickly деген, шынында тез үйренеді. Show me how to edit things деген, маған қалай заттарды, қалай редактировать ету керек екенін көрсетеді деген. Edit деген редактировать ету. If you taught a child from first grade on деген, егер сен балаға бірінші сыныптан бастап үйреткен болсаң деген. From the first grade on деген, бірінші сыныптан бастап. How to use some new universal language. Бір әлемдік тілді қалай қолдануды деген. Essentially like in Rosetta Stone. Мысалы, Rosetta Stone'дағы сияқты. Әсіресе Rosetta Stone'дағы сияқты деген. Rosetta Stone деген бір программа, платформаның аты. And something that's done that interprets your thoughts, and you can convey your thoughts with no room for interpretation, with clear, very clear, where you know what a person's saying, and you can tell them what you're saying. Және сенің ойыңды түсіндіретін нәрсе жасалады. Және нақты өте айқын жеткізе аласың. Мұнда сен адамның не айтып жатқанын білесің, және оларға не айтып жатқанды жеткізесің. You can convey your thoughts, сен өз ойыңды жеткізе аласың деген.
very clear деген өте анық. You can tell what you are saying. Сен оларға айтып тұрған жеткізесің, айта аласың деген. And there's no need for noises, no need for mouth noises, no need for Yes. these sort of accepted ways that we've sort of evolved to make sounds that we all agree. We through our cultural dictionary and және дыбыстың ауызбен дыбыстаудың қажеті жоқ. Біз өзіміздің барлығымыз қабылдап қалыптасқан мәдени сөздігіміз арқылы дыбыстарды шығару сияқты ешқандай тәсілдердің қажеті жоқ болады. No need for noise деген дыбыстың қажеті жоқ. This sort of accepted ways деген осы сияқты қабылданатын жолдар арқылы деген. We've sort of evolved to make sounds. Өзімізде қалыптасқан жолдар секілді деген ғой. Өзіміздің қалыптасқан жолдар секілді деген. That we all agree, бәріміз келісетін. Through our culture dictionary. Біздің мәдени сөздігіміз арқылы. we could bypass all that. Соның бәрі қолданбай айналып кете аламыз да. Bypass деген. Айналып кету, аттап кету деген мағынада. Yeah, we can still do it for fun, sentimental reasons. Иә, біз соны сентименталды себептерге байланысты істей аламыз. For sentimental reasons деген сентименталды себептерге, reasons деген себептерге деген. You would be able to communicate very quickly and with far more precision ideas. And language would... I'm not sure what would happen to language. Сонымен, иә, сен әлдеқайда дәл жеткізілген идеялармен тез түсінер едің, және тілге не болады нақты білмедің. You'll be able to communicate very quickly деген, сен тез тіл табысып, тез ойыңды жеткізіп алатын қабілетін болады. Far more precision деген, нақты дәлдікпен деген. Ideas and language. Нақты дәлдікпен деген. I'm not sure what will happen to language. Мен тілге не болатынын білмеймін деген. In a situation like this, you would be able to just... It would be kind of like the Matrix. You want to speak a different language, no problem. Осындай жағдайда сен шамамен матрицадағыдай боласың ғой. Әр түрлі тілде сөйлегің келсе, проблем жоқ. In situation like this деген, осындай сияқты ситуацияда, kind of like in a matrix деген, матрицадағыдай деген. Different language, no problem. Әр түрлі тілдер сөйлеген келсе, без проблем деген. Right. Right деген, иә. That's why we'll just download the program. Just download the program деген, тек программаны жүктеп аласың. Right. So, at least for the first few iterations, we'll just be able to use, like, I know that Google has some of their Pixel buds have the ability to interpret languages in real time. Сондықтан ең болмағанда алғашқы бірінші кезеңдерінде мен білемін, Google'да Pixel buds деген бар. Тілдерді бірден аударып бере алады. So at least for the first iterations деген бірінші қатарда, бірінші шығарылымда деген мағынада. I know that Google has some are there Pixel buds деген. Мен білемін, Google'да өздерінде бір Pixel buds деген бар, AirPods сияқты. Have the ability to interpret ода қасиет бар, аудара алатын. Language in real time деген, дәл осы сәтте тілді аударып бере алатын. Like, sure. Yeah, you can hear it and it'll play things back to you in whatever language you choose. So it'll be something along those lines. Yeah. For the first few iterations. Сен сонда тыңдай аласың және кез келген таңдаған тілді өзіңе аударып бере алады. Сондықтан алғашқы бірінші кезеңдерде осындай нәрсе шығарама шамамен you can hear it деген, иә, сен оны ести аласың деген. Play things back to you. Естірткен нәрсені кері өзіне ойнатып қоса аласың деген. Whatever language you choose деген, қандай тілді өзің таңдасаң да. Something along those lines for the first iterations деген, бірінші шығарылымдарда, бірінші өндірісте шамамен сондай нәрселер шығама деген ғой басында. Well, the first few iterations are, I mean, what I'm talking about is like in the limit over time, you know, with a lot of development. Алғашқы бірінші кезеңде менің айтайын деген бірталай жетілдіру жолдарымен уақыт өте келе дамиды. Және what I'm talking about деген, мен айтайын дегенім деген, with a lot of development деген, әр түрлі даму жетілдіруден кейін деген. The first few iterations, really in the first few versions, all we're going to be trying to do is solve brain injuries.
алғашқы бірнеше кезеңдерде біздің істейін деп жатқанымыз ең алғашқы кезеңде бас миының зақымдары мәселесін шешу. So first few iterations деген алғашқы кезеңдерде деген all we gonna be trying to do is деген біздің істейін деп жатқанымыз gonna be деген going to be деген қысқартылғаны solve is brain injuries деген ми зақымдануын жолдарын шешу деген мағынада. So it's like don't worry that this is not going to sneak up on you. This will take a while. How many years? Уайымдама, әзірше саған жасамайды оны. Бұған әлі біраз уақыт бар. Don't worry деген уайымдама. It's not going to sneak out on you деген. Бұндай саған әзірше жасамайды деген мағынада айтып отыр. Бірақ sneak out деген негізі аудармасы білдіртпей, жасырып, көрсетпей бірдеңе істеп тастау. Адамға көрсетпей, жасырып деген мағынада. This will take a while деген. Бұл да әлі де уақыт алады. How many years? Before you don't have to talk. Сол сөйлеспей түсінетін кезге деген әлі қанша жыл бар. How many years деген қанша жыл деген. Before you don't have to talk. Сөйлеспейтін кезге жеткенге дейін деген. If the development continues to accelerate, then maybe like 5 years, 5 to 10. Егер жетілдіру тез жүріп жатса, мүмкін 5 жыл, 5-тен 10 жылға шейін болатын шығар. If development continues деген, егер жетілдіру тездетіліп жатса, жалғасып жатса, accelerate деген тездетіліп деген. Maybe like 5 years. Может, мүмкін 5 жыл шығар. 5 to 10 years деген, 5-10 жылға дейін шығар. That's quick. That's really quick. Бұл тез, бұл шындығында тез. Really quick деген шындығында тез. That's the best case scenario. Бұл егер бәрі жақсы ойдағыдай болып кетіп жатырса. No talking anymore in 5 years. 5 жылдан кейін сөйлеспейміз. No talking anymore. Бұдан былай сөйлеспейміз деген мағынада. Best case scenario. But 10 years more like it. 10 жылдай болып қалатын шығар. Likely деген, more likely деген, возможно деген мағынада.